Жаңа жылды шетелді қарсы алуды жоспарлаған 23 мың алматылықтың жолы болмады. Сот орындаушылар айыппұл төлемеген борышкерлерге елден шығуға тыйым салған. Енді жүргізушілер жаппай қарызын төлеуде. Дегенмен былтыр алып қалада көлік иелеріне салынған айыппұл көлемі 8 миллиард теңгеден асыпты. Айыппұлдың әлегін алматылық тілшіміз Жазира Бегалы білуге тырысты. Алматылық сот орындаушылар жаңа жылдың жемісті басталғанына риза. Олардың айтуынша айыппұлы қордаланып, қарызға белшеден батқан жүргізушілер қарызын өтеуге құлшынып жүр. Екі күннен бері мұндағы кассаларда кісі көп. Мен бене бақылауға түсіп қалған едім, со 20 МРП-дан асып кетіп, соған ограничение қойып саған, енді Қазақстан шектеу шығып кетпеу үшін. Енді соны төлеп отырмын, квитанцияларымен бәрін келіп тұрмын ошаққа. Мұның себебі тәртіпке бағынбаған жүргізушілерден мереке күндері береке кеткен көрінеді. Айыппұл көлемі 20 айлық есептік көрсеткіштен асқан және оны төлеуге асықпаған 200-ден астам жүргізуші былтыр көліксіз қалған. Ал борышкерлердің мүлкі уақытша айыптұраққа қойылған. Шетелде демалуға әуес алматылықтар да қарыздан құтылуға жанталасып жатыр. Көбіне аэропорттың мысалы өзінен сол жақтан звондайды. Менің осындай мені қазір жібермей қойды. Не себептен? Келіп жаңағы түсіндіреміз барлық жағдайларын бәрін. Өздерінің айыппұл балды біле тұра, өздері сөйтіп ұшып кететін адамдар бар. Өздерінің айыппұлдарын біле тұра. Сол бізге айтыңыз, қазір сол шетелге шыққанған қаулымен бізге өте көп көмек беріп жатыр бізге. Бірақ алып қаланың көшелерінде көлік азаймаса да әкімшілік полиция қызметкерлері апаттардың азайғанына қуанады. Былтыр Алматыда 328 мың жүргізуші жол ережесін бұзыпты. Оларға 9 миллиард теңге айыппұл салынған. Тәртіп сақшыларының мәліметінше жол тәртібіне бағынбайтындардың басым бөлігі такси жүргізушілері. Өйткені Алматыда таксиге қол көтерсеңіз, кез келген жерде тоқтай салады. Олардан айыппұл өндіріп алу сот орындаушыларға да оңай болмай тұр. Әкімшілік полиция басқармасында мұндай борышкерлердің тізімі дайын. Қазір қарызды төлетудің амалдары әзірленуде. Қазір бүткіл біздің республика бойынша базамыз бір. Осы Алматыда жауапкершілікке тартылсаңыз, ол басқа регионға барсаңыз, осы Алматының штрафы шығады, айыппұлы шығып тұрады. Сондықтан ол өзінің Алматы облысына алып жүргізу куәлігіңді ауыстыра салам деген әңгіме жоқ. Басқа региондармен қазір қатты жұмыс істеп отырып, бұл мәселе біздің ішкі істер министрлігінде және бас прокуратураның да қадағалауында. Ал жүргізушілердің заңға томпақ әрекеттерінің көпшілігі бейне бақылаулар арқылы анықталған. Олардың арасында қауіпсіздік белбеуін тақпаған, көлікте ұялы телефонмен сөйлескендер көш бастап тұр. Жазира Бегалы, Шухрат Акшурин, 7 News, Алматыдан.